көптен күтірген қонағымызбен таныстырып өтейік. Студиямыздың төрінде актер, тележүргізуші Олжас Әлжанов. Олжас, көңіл күйің қалай? Шақыртуымызды қабыл алып келгеніңе рахмет. Карантин қалай өтті деген бірінші сұрақ. Біріншіден башыңызға сәлем. Көңіл күйім өте керемет, жоғары деңгейде. Карантин ойдағыдай. Барлық қазақстандықтар сияқты үйде болдық. Негізгі мамандығы менің энергетик саласын бітіргем. Бес жылдай ол жерде инженер болып жұмыс істегем. Бірақ өнер саласында да енді бұрыннан келе жатқаннан кейін ол да менің мамандығым. Бірақ қайтадан энергетика саласына барам ба деген бір ой кетіп қалды. Шынымды айтсам, мына карантин ары қарай осылай жалғаса беретін болса, не істеймін? Шықай жерге съемкаға шақырмайды. Творчествоны былай айтқанда тыныш. Не істейміз? Қалай ары қарай нан табамыз дегенде ғой. Энергетик саласына қайтадан бұрынғы бастықтарыма звондап, қайтып аласыздар ма деген бір телефонмен звондаған сәттерім де болды. Мамандық демекші, соңғы жаңалықтарға тоқтала кетсек, парақшаңнан көкпарға қатысып жүргенді көрдік. Сол туралы кезекті біз фото көрсек. Мәссаған қандай күшті сурет. Енді осы жайлы айтып берсең, қанша болды қатысып жүргеніңе көкпарға? Бүгін ғана осы Facebook желісінде менде бір жыл 25-ші жаңа 42-те көрсетіп тұрген, мен бір жыл бұрын. Енді шыны керек, оған дейін бір аттың үстінде бәріміз білеміз ғой, енді жігіт болғаннан кейін былай-былай жайғана шауып, бірақ көкпар ойнап көрмеген. Алғашқы рет Дәуке көкпар клубта біз ойнап жүрген қазір. Асылхандар, аяндар, өнердегі бауырларым сол жерде ойнап жүретін. Бізді ойынға шақырады. Біз жайғана барып қалған кезде солармен бір ойнап, балдармен 8-де бір ұтылғанбыз ғой негізі көкпарда. Спортта былай өмірде көп жеңілгенді қиын андай көтере алмаймын да былай айтқанда. Егер де жеңілсем, соны қайтадан жеңуге тырысам да. Содан өзіме сол кезде 8-де бір ұтылған кезде өзіме іштей айттым. Олжас, осы саланы көкпар ойынын дұрыстап меңгеріп алу керек екен маған. Өйткені жігіттерге ертеңгі күні қайтадан былай айтқанда орысша атпұр беру керек та, енді ойнау керек. Жігітше қайтадан кездесу керек. Ол кезде біз енді бірінші рет қана атқа отырып серкені көтере алмаймыз, қорқыныш, ана аттың үстінде, ана жерде былай да асылған аяндар шауып жүр. Енді олар деген исторический кинолардың бәріне түскен ғой, аттың үстінде құлағында ойнайды ғой жігіттер. Шыны керек бізді жеңді ол кезде, мықтылығын көрсетті. Бірақ Аллаға шүкір біздің де жігіттер, Тәуекел бар, мен бар, жаңа Айдос, өнердегі бауырларым, өзде сағымыз сынған жоқ, дайындалдық. Атпор бердіңдер. Атпор бердік, Казгуде ойнадық, бірақ бірде бір болды. Жең алмадыңдар, бірақ. Бірде бірмен бітті. Жаңа қызығушылығың пайда болғаны әрине дұрыс, алайда актерлік мансабыңда қандай жаңалықтар бар? Енді сенің өзің кәсіби бағытың ғой. Қазіргі таңда енді осы 20-шы жыл басталғалы бері екі жақсы жобада түсіп болдым. Біріншісі жаңағы Папа Паневоль Тәуекелмен бірге түстік. Және де Ақан Сатаевта боксер деген толық метрлі кинода. Басты рөл? Басты рөлдің жаңағы Сапиев туралы ғой негізі. Ол кино Серік Сапиев туралы. Мен соның ағасын ойнаймын, Бақтай Сапиевті. Енді басты рөлдердің бірі деп айтсақ болады, иә? Қанша түсірдіңдер? Оны енді былай периодтармен тоқтатылып, жақында ғана осы соңғы сахналарын түсіріп бітті. Аяқталды, иә? Олжас, бізге берген бір сұхбатыңда толық метрлі туындыларда әлі басты рөліңнің жоқтығын айтқансың. Ол үшін режиссерлерге сен жағымпаздан байтыныңды айтқан болатынсың. Сол сұхбатты тыңдап көрсек. Жоқ, олай барып көрмеймін. Сол барып көру керек қой деймін. Басқалар қалай өтіп отыр, соны сұрау керек. Барып сұрап жатқан шығармын. Мен бармағаннан кейін ба әлі сол сериалда да жүрмін. Талпынып көріп жатырмын, бірақ режиссерді байқамайды. Барша режиссерларға айтамын. Неге мен басты рөлдерге алмайсыздар? Неге алмай деген еді сен басты рөлге? Неге? Бір премьерадан кейін сол сұрақты қойды, мен не айтарым білмей қалдым. Бір 10 секундтай үндемей, ол сұрақ мен кәдімгідей мазалап жүрді. Үйге барғаннан не үшін шыны керек мен толық метрлерге алмайды. Сериалдар бар жарайды, басты рөлдер, бірақ толық метрге неге басты рөлде жоқ? Неге алмайсыздар? Неге алмайсыздар деп кәдімгі. Бір жағынан мотивация болды мен үшін ол. 2019-да сұрақ қойылған сұрақ болса, 20-шы жылы Аллаға шүкір екі проект бірден, жаңағыдай былай айтқанда енді басты рөлдердің бірі толық метр алдым. Бірақ ары қарай карантин болып кетті енді. Бірақ ешқашан жағымпазданбайсың? Білмеймін, өзім табиғатымда сондай қатты бір шыны керек. Ол жағымпаздану дегенде емес, енді қазір негізі адаммен жұмыс істеген кезде әркімнің көңілін таба білу керек та. Мен шыны керек, может, режиссерларды жаңағыдай керек адамдардың көңілдерін тауып, былай мысалы шайға шақырып әрдайым ондайым жоқ та. Кез келген актердің мынандай образды сомдасам деген арманы болады. Сен көксеп жүрген рөл қандай? Осыдан бір
қанша жыл болды? 4 жыл бұрын мен Шекара шебінде деген бір сериалға түстім. Сол сериалдан кейін бір кластың бір 15 шақты баласы пограничный жаңа шекарашыл жұмысқа кірген екен. Сол сериалды көргеннен кейін қалай айтсам болады? Голливудта мысалға бір Супермен, бір Железный человек деген сияқты жастарға үлгі болады. Үлгі болатын. Бізде де бір үлгі болатын батырдың ертеңгі күнде қазақтың кішкентай бала өсіп келе жатқан баласы кім болғың келеді десең, Железный человек емес, осы менің бір мысалы батырдың образында ойнаған образында айтса, керемет жауап ойлаймын да мысалы. Сондай бір ойым бар кішігірім. Жалпы шоу-бизнесте, кинода жүргеніңе біраз уақыт болды. Бірақ басты рөлді әлі сомдамадың. Осыған қатысты режиссерлардың өз айтары бар екен. Киногер мырзалар қандай критерийлер бойынша киноға алады актерларды? Келесі сюжетте. Толық метрлі туындыда басты рөлді сомдау әр киногердің арманы. Ол үшін актерлар қауымы түрлі жанкештілікке әзір. Режиссер Асқар Бейсенбиннің айтуынша, фильмге түсір деп оны жағалайтындар көп көрінеді. Многие почему-то думают, что у нас только там красивый должен быть. Бізде барлығы ойлайды, түрім әдемі болса болды деп. Әсіресе қыздар қауымы. Маған келіп, мен сұлумын, мені басты рөлге ал дейтіндер де бар. Менің оларға айтарым, әдемі болсаң кино емес, журналдың фотосессиясына қат. Дәл осылай деген Бейсенбин қандай талап бойынша актерларды фильміне басты рөлге бекітетінін айтып берді. Ең бастысы талантың болу керек. Мен үшін сондай ақ маңыздысы тәжірибе. Көбісі айтып жатады, тәжірибені қайдан аламыз деп. Бірақ ол менің мәселем емес қой. Сондықтан жастайынан түрлі проекттерге қатысу керек. Асқар Рузабаев та әріптесінің сөздерімен толықтай осылады. Бірақ режиссер өзінің сүйікті актерлары бар екенін мойындайды. Менің фильмдерімнің көбінде Әбу Насыр Серіков бой көрсетеді. Ол кісіні әрдайым түсірілім алаңынан көргім келеді, әсіресе комедиялардан. Әбекемен жұмыс істеудің өзі бір ғанибет. Әбу Насыр Серіковтің соңғы кездері сұраныстағы актерлар қатарында екені көпке мәлім. Киногер бұл жетістігінің сырымен бөлісті. Өнер иесі ең басты талап режиссерлардың айтқанын бұлжытпай орындау тиіс деп отыр. Бәрі қыз ба? Себебі ол адам пенде болғаннан кейін қыз ба болады ғой. Қыз ба болмаса ол режиссер бола ма? Ол өзінің өз көзқарасы болады. Ол сценарийді оқығанда ол былай көреді. Мысалы мен сценарийді оқығанда былай көремін. Сондықтан да ол қыз ба болады. Бәрі режиссерлер қыз ба. Әбу Насыр Серіков сынды отандық режиссердің өз сүйікті актерлары жетерлік. Мәселен, Әділхан Ержановтың әр фильмінен Данияр Алшынов пен Динара Бақтыбаеваны байқай алсаңыз, Нұрлан Қоянбаев, Жанбай Жанбаев пен Гүлнар Жоланованмен жұмыс істеуді жөн көреді. Сондай-ақ Нұртас Адамбайдың да өз командасы бар. Иә, Олжас, енді бұл сюжетте айтылған дүниелер сенің кәдеңе жарайды деп ойлаймыз. Сюжеттің соңындағы сөзді байқадың ба? Әр режиссердің өзінің командасы бар. Өзінің командасы бар. Солардың командаларына кіру керек болып тұр ғой маған. Иә, командаға кіру керек саған. Сол жан сенің ойың. Кімнің командасында болғың келеді? Мені осы соңғы рет біреуден естідім, мен Қанағат Мұстафиннің командасында екенмін дейді. Өйткені екі киносында соның түстім ғой мен. Сол үшін бәрі ойлайды мен соның командасында. Енді ол өтірік ақпарат негізі. Мен оның ғана командасы. Барлық осы кино саласындағы барлық режиссердің командасында болуға. Олжас, айтшы, өзінің ойын жалпы осы дұрыс па мысалы? Ол дұрыс емес. Дұрыс емес, иә, режиссер, бірақ актермен әр фильмде бірдей актерлар түсіре беру. Сен көз қарасың. Ол жаңағыдай орысша айтқанда проверенный, да? Болды, ол кісімен жұмыс істеп көрді, болды, ол қиналғысы келмейді, басқаны таңдап дегендей. Кімнің командасында болды? Осы соңғы жағы қазір мен Ахан Сатаевты, Ахан ағамызда боксерді түсіп жатқан кезде, мен шыны керек ол кісіде бүкіл көбісі енді актерлардың түскісі келеді ғой. Топ режиссерлардың бірі, өте өнерлі. Осы проектке түскен кезде мен қатты қуандым. Мен шыны керек мен ба дедім. Өйткені осы жоба, ол кісінің жобасына түсуге біраз уақытта мен армандадым, бір түскім келді. Шақырған кезде қатты қуандым. Сөйтіп жаңа читка болады ғой, дайындалатын кезде Ахан ағаң өзі келіп қалады. Қатты қобалжып кеткенмін ғой жаңағы кісінің алдында. Бір жақсылап ойнау керек ертеңгі күн деп, жаңағы басқа проекттеріне шақыру керек мен деген сияқты өзімде ішімнен қобалжығанда да жаңағы кісі читка болған кезде дірілдеп сөздерімді ұмытып көр. Жігіттер ішіне жиналдым, болмайды енді. Осы ретте бір керемет сәт келіп тұр маған. Иә. Қателеспеуім керек, Олжас осылай осылай деп әрең бір жақсылап түсіп берді енді. Айтпақшы, сен карантиннің басында бойдақтық өмірмен қош айтыстың. Үлкен тойды жақында жасадың. Фото видеолардан байқадық, барлық санитарлық талаптар сақталған. Және сұрақ жарыңмен қалай таныстың? Ол маған қызық болып тұр. Және де қаншама біздің көрермендер, қыз келіншектер, саған ғашық қыздар
қазір әттең-ай деп отырған шығар біздің жаңалыққа. Әттең-ой. Қалай танысқанда айтатын болсам, екеміз таксиде таныстық. Мәссаған. Сен таксиға отырып келетін? Жоқ, екеміз бірде. Солай ойлайды көбісі. Менің көлігім бір екі аптадай бұзылып қалды. Көбізде бізде жаңа үй жаққа қарай бір бар ғой попутка, мен 200 теңгеге алып кететін таксистер. Қалай күшті? Сол Сайна жандасының қиылысында тұрған кезде анам екеуміз тренировкадан келеміз кешке. 200 теңгені былай ұстауға болады. Немесе 300 теңге, 100 теңге қоссаң үйіңе дейін апаратын таксистер бар да. Қай жер ол? Сайна жандасы болады. Жандасының бойында. Мен енді Қырғауыл жаққа қарай тұрамын ғой. Иә. Сол жерде былай ұстамай 300 теңге үйіңе дейін отыратын таксиге барып отырамыз. Ол айтады, арты ғана бос, отыра беріңдер, алдына бір қыз отырады дейді. Ол жаңағы менің әйелім, есімі Айнас, сол таксистпен жүреді де әрдайым. Ол да менің үй жағым тұрады. Енді менде кішкентай емес, ірілеу ғой өзім сияқты дегендей. Анам, мамамен отырсыңдар. Мамамен ғой, тренировкадан кейін шығамыз как раз. Мен ойымса анасы бүйтіп тұрған сияқты. Мамам жаңағы қасыма отырады ғой артына. Мама сыймай жатыр кішкентай машина. Алдында кім отырады дейді, жас қыз дейді. Болды, оның артына отыра саласың дейді де, короче. Отырады алдына. И біз Алматы молдың жаңағы қасына келеміз, жаңағы қыз кепкада шығып келеді, бой өзін. Яғни кинодағы терезеден қарап отырмын да мен. И музыка осы. Мен сен осы музыканы жіберші, мен қарап отырамын. И жер соғып жатыр. Мен ананы короче ғашық боламын ғой сол кезде көрген кезде. Қасыма келіп отырады. Басында восьмикілен кішкене курткімен бір қап қараң еще. Яғни жерде өмірімде бір танысқым келіп кетеді ғой жаңағы. Енді әлеуметтік желіде үйреніп қалғанбыз, өздері жазады, өнер адамдары. Сондайға үйреніп қалғанбыз ғой кәдімгі. Былай пикап ұмытып қалған соң қалай танысу керек еді. Қызбен қазір не таныспаймын десе не істеймін деген кәдімгі өзіме сенімсіздік пайда болды. Сол қыз болып тұр бізге. Қолына пакет. Не пакет деймін ғой короче. Ішінде не деп? Иә, не дейді маған, пакетіңізде не деймін? Мен көйлекті кетінен соған материал алғанмын дейді. Қайтадан мен айтамын, мен танымай жатырмын, не отыр деймін ғой. Қап қараңғы олжастың ғой. Солай істейін дедім, негізі инстаграмды ашып отырайын дедім. Ашпай подписчиктерді көрсетіп. Сөйтіп тағы бір рет тоқылдатамын жаңағы. Ашады наушник, не оқылды? Қай жер тұрасыз, осында бір район тұрамыз ба деген әңгімені короче бірдеңе келтіріп жатырмын ғой енді. Иә, осылай осылай көрісіп. Мама бүйтіп отыр. Мама алдында отыр ғой. Иә, ол мама көре алмай жатыр ана жерде. Бұлай кіммен сөйлесіп жатыр? Әшінде үндемей баратын олжас. Мысалы бұлай кіммен танысып, кіммен сөйлесіп жатыр? Сөйтіп бірден келіп әңгіме уже жақындап жатыр, үй жаққа қарай. Не істеймін, номерін алайын ба, қалай бермей болса ұят. Жайлап тұрамын да енді, ну, инстаграмды қалдырып кете аласың ба сенің? Фикерс бірден келіп инстаграмды аламын ғой. Бір жарым айдай ешкімге айтқан жоқ, достарыма да айтқан жоқ, мен сөйлесіп жүргенім. Бәрін қатырып өзім шешім қабылдап болғаннан кейін жайлап жайлап бастадым. Айтып осылай осылай. Қандай керемет таныстық. Жалпы өнер мен жанұяны қатар алып жүру қиын деп жатады. Саған қалай? Маған оңай. Мысалға съемкаға әрдайым киімдерің дайын тұрады. Бәрі күшті, кәдімгідей. Өзі еще әйелім мен дизайнер одежда да былай айтқанда. Қазір мен киімім қалай киген бәрін айтып отырады. Қинала алмайсың. Бірде бәрі дайын, тамақ жағынан, көңіл күйіңде күшті мотивация беріп қояды. Аяқ киім бәрі. Иә, барлық жағынан ғой, Аллаға шүкір. Керемет. Көп жақсы жағы көп та оның. Айнас қаншада? Жасы қаншада Айнас? Қызының жасы 18-де әрдайым. Жақсы. Менің жас қой ең бастысы. Иә, сенің жас. Иә. Олжас, ең бастысы біз Айназ екеуіңе махаббат тілейміз, өшпес махаббат тілейміз. Араларыңда осындай керемет сезім ешқашан өшпесін. Сұхбат соңында алға қойған жоспарларыңмен бөліссең. Алға қойған өнердегі жоспарларым ба? Енді Құдай қаласа жақсы-жақсы бір туындылар, жаңағы интервьюда айтқандай қашан бастролдер ойнайтын көптеген туындыларға түсуге тырысамыз. Барынша жұмыс істейміз. Және де анамның кішігірім менің кәсібі бар, соны ары қарай дамытқымыз келіп жүр. Және де үйден кішкентай баланың дауысы естілсін. Құдай қаласа, иә, ол жағын міндетті түрде. Ол жағын. Ол обязательно. Сіздер де міндет. Ол жағын қатырып жатырмыз. Ол жағы көп. Ол жағы көп бар ғой десең ба? Олжас, уақыт тауып студиямызға келіп, эксклюзивті сұхбат бергенің үшін саған алғысымызды айтамыз. Иә, айтар керемет жаңалықтар өте көп болсын. Ал біз сіздермен, құрметті көрермендер, ертеңге дейін қоштасамыз. Review News-пен бірге болыңыздар. Сау саламатта, жолыққанша. Сау болыңыздар.